Қазір бізде компанияның атынан өте керемет акция болып жатыр 1 марттан 30 апрельге дейін. Егер де сіз 196 долларға осы аралықта кіретін болсаңыз, орын алатын болсаңыз, сізге компания өзінің төрт продукциясымен бір японский набор косметикасын береді. Бұл косметика ішінде 5 предметтен тұрады: дневной кремі, ночной кремі, умывалкасы бар, тонигі бар, эмульсиясы бар. 5 предметтен тұратын қымбат продукцияны японский сізге қосып беріп тұр. Егер де сіз 504 долларға орын алатын болсаңыз осы маркетплейстен, сізге 12 продукциясын, екі японский набор косметиканы қосып беріп тұр. Егер де сіз осы аралықта апгрейд жасайтын болсаңыз, иә, картаңызды өсіріп алғыңыз келсе, сізге жеті продукциясын және де бір набор косметикасын жаңағы японский қосып беріп тұр. Егер де сіз өзіңіздің 1000 долларға товарооборот жасайтын болсаңыз личниктеріңізбен, иә, онда сізге бір набор уходовый косметиканы қосып беріп тұр. Тағы да одан да басқа қаншама саяхаттар бар біздерде, өте керемет жаңалықтар болып жатыр. Ертерек орын алып үлгеріңіздер, мына жаңалықтардан құр қалмаңыздар, сіздер де солардың арасында болыңыздар.